Алматыда 33 мыңнан астам бала спорттың 37 түрі бойынша үйірмелерге тегін қатысады. Салауатты өмір салтын ұстанатындардың санын арттыру үшін мегаполисте 3600-ден астам жаттығу залы мен алаң ашылған. Бұл туралы қала әкімі Бақытжан Сағынтаев мәлімдеді. Одан бөлек жыл соңына дейін жергілікті бюджет есебінен 3 спорт кешенінің құрылысы аяқталса, 64 мектепте дайындық алаңдары қайта жаңарту жұмыстарынан өтеді. Қазір соның 54-і жөнделді. Жалпы мегаполисте 60 мыңнан астам адам спортпен айналысады екен. Бұл көрсеткіш қала тұрғындарының 33% құрайды. Жан басына қаржыландыру арқылы балаларды тегін спорт секцияларымен қамтамасыз ету үшін 1,5 миллиард теңге бағытталды. Бүгінде Алматыда 33 мыңнан астам бала спорттың 37 түрі бойынша үйірмелерге тегін қатысады. Сондай-ақ ерекше қажеттіліктері бар балаларға арналған секциялар қарастырылған. 36 шығармашылық үйірме жұмыс істейді, оған 15 мыңнан астам бала барады.